Үш ғасыр бұрын Қазақтың кең байтақ жеріне Жоңғар хандығының қалың әскері баса көктеп кірді. Күтпеген жерден жасалған шабуылға төтеп беру оңайға соқпады. Жоңғарлар қазақ жерінің көптеген аумағын басып алып, халқын қанаумен бол. Мыңдаған адам соғыста қырылды, тірі қалғаны тұтқынға алынды. 300-бен ру басшылары жиналып, қазақтың басын бір тудың астына біріктіру керек деген шешім қабылды. Ел басына күн туғанда, елі мен жерін қорғайтын қайсар мінезді ерлер қазақтың кең сахарасынан шыға бастады. Ерлігі мен қаһармандығын бағалаған халық оларды батырлар деп атады. Жасақтың түбіне жете жаздады. Олар соның соңынан ерді. Бұны сағаттық болды. Қызбек, ол тым жас деп айттым ғой. Оның қызылығы мен албырттығы біз үшін тым қауіпті. Оның жас екені рас. Бірақ ол есесіне ер жүрек. Соның арқасында жеңіске жетті. Қызбек, біз басқаша шыныққан жандармыз. Бізді салқын қандылық пен байсалдылыққа үйреткен. Өте қажет болмаса, кез келген ұрысқа араласа кетпейтін біз. Қазбек, ақылға шақырамын. Наурызбайды жасақ басшылығынан босат. Әйтпесе ол бір бәлеге орнып жүрер. Наурызбай өз халқын жеңіске әкелу үшін қолынан келгенінің бәрін жаса білек. Бірақ мен сіздердің шағымдарыңызды түсінем. Оны мен сөйлесем деп уәде берем. Қажы, біз қазақтың әттескердің тез шауына дайын болмадық. Оған қоса әлге Наурызбай қайтадан жасақты бастап келді. Шетен! Ертеңгі шайқас осы соғыстың шешуші шайқасы болмақ. Бұл жолы әскерді мен өзім бастап шығам. Осы далада Асыбектің сүйегін шертпекшімін. Ал Наурызбайға келетін болсақ, ертеңгі шайқаста Қазыбектің жанында ол бәленің болмауын қалаймын. Наурызбай. Сәлем бердім, Қазбек. Қайтадан оңашаландың ба? Уағыздарды тыңдаудан шаршадым. Әлгі күңкілшілдердің көңілінен шықпадым ақыры. Мен шайқастың қызған жеріне төтеп берем, ал олар болса сырттан қарап қана тұрады. Наурызбай, сен бізге талай жеңіс әкелдің. Сенің ержүректілігің жайлы әр жауынгер біледі. Дегенмен олардың айыптарының негізі бар. Сенің қызбалығың мен ойсыздығың сенің түбіңе жетеді. Сабыр сақтап, ішкі даусыңды тыңдауың керек. Егер осы қасиетке ие болсаң, бір кезде ұлы қолбасшы боласың. Ертең шешуші шайқас. Наурызбай, сен маған ертең өте керексің. Мен айтқан сөздерің жайды ойланам, Қазбек. Ha ha ha!
Қайдасың, Наурызбай? Қайтадан мына тынымсыз қаскелең шықты ма? Ол әлі бірде бір жекпе-жектен жеңілген емес. Қазбек, қаскелеңнен Наурызбай сияқты албырт беді. Жекпе-жекке ең мықты батырларын шықсан. Қазбек, кім барсын? Мен барамын. Бәрі дұрыс па? Мен сенің айтқан сөзің жайлы ойландым, Қазбек. Кешір мен. Ендігәрі бұл қайталанбас. Түсінгеніңе разымын. Сенімдімісің? Енді сенімдімін. Ha, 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 ha.